Сәлем, достар! Сен бірге Аятман және де қасымда Тызырали. Және де және де Және де және де қастарында, короче. Короче, досым мен мал. Короче, солар. Короче, достар, Айтты болды короче. Серверге 6 күн ба, қанша күн? 6 күн, иә. 6 күн. Уақыт бердік. Уақыт бердік, постройкаларды 6 күнде салу керек. О, Айтси, айтси бұл. Достар, короче, ойбай, короче, енді постройкаларым бүгінгі видеода Айтпақшы, көретін бүткіл боласыздар. Выживаниядан салынған. Иә. Я бірінші постройкаға апарамын мен. Давай, апар. Бізде бірінші постройка. Давай. Бұл бірінші постройка біздікі, Пурвенікі. Мынау бар. Бә, достар, куда? Мынау Мынау не? Езрода көмектеседі. Иә, жоқ, Мынау не? Езралардікі басқа. Бұлар ма, типа фонтан сияқты ма сондай. Еще незеритті қаяқтан тапқан олар? Е, ма, базар. Яман, емес қой. Ал, Базар жасапты. Еще выживаниядан мынау Нормально. қиын. Иә, әдемі, әдемі. Вообще андай, тут Енді екінші постройкаланы біздің мабыл көре алмаймын. Короче, Исландиядағы бір игрок архитект. саған. Исландияда бір игрок саған. Бір призрак саған. Замок салады. Қайда? Тапайды. Замок па, екінші постройка. Екінші постройка. Қайда? Печаль, пикми өспін. Е, мына пикми монстр ғой. Осы бізде екінші постройка. Бұны кім саған? Ислам ба? Иә, өзі қиын ғой. Пикми нормально қалдыру керек солай. Е, Бұл сол постройка нәсіл Неге саған. сындырып жатырсыздар енді? Қайсысы? нормально, нормально. Ер дейтін біреу сындырып Бірақ жатыр енді. қатты деп айта алмаймын, бірақ ой, мына А, телефон. келесі постройка бізде тоже замок деп айтуға болады. Ой, сау, сау, иә. Нормально, нормально. Потому что легкий сол біреу. Ну, Исландия ма сонда? Иә, иә. Нормально. Е, көріп Исландия. тұрмын. Қара, қара, қара. Бұл бұл Үшінші постройка. Сәке салды. Сәке мен Арчик саған. Сәке мен Сәке мен Арчик Арчик саған. салған постройка. Бұның ішінде пустой екен. Мына қазір көрейік. Мына архитекторствосы әдемі екен, архитекторство. Архитекторство. Нормально. Иә, Неге Уақыт аяқтаса жетпей әдемі. қалды ау деймін. Иә, аяқтаса әдемі шығар. Мына қарасаңдаршы, тек қана мына жер салған, қалғандары салынбаған, көрдіңдер ма? Нормально, нормально. Әдемі салыпты ғой. Нормально салған. Мына жақ пустой. Короче, іші барлығы пустой. Уақыт жетпей қалған. Уақыт жетпей қалған сияқты. Ташақ салған. Кім салған ана? Ташақ. Ойбай! Е, ана точно выживание салды ма? Иә, банк. Әрине. Тиш. Е, байт, мынау үлкен ғой кәдімгідей. Е, байт, мынау тот бірінші орын алады деймін осы. Аха. Ерте, ерте, ерте әлі. Ұнап тұр ма? Торысы несі мынау? Е, мынау. Выживанияда салынған постройка, ешкім твор қолданбады. Тата, аят твор қолдансаң, мал. Выживание ғой так. Мә. Бұл екінші орынға тұрып беретін сияқты, достар. А, бізде қазір. Мен точно өзі қойған ба? Иә. Еще жалғыз өзі салған 6 күнде. Жерді алып тұр. Достар, көрдіңіздер ма? 6 күнде осындай постройкалар салып тастаған. Маған аяқталмай қалған екен тек. А, бітпей қалған. Иә, бірақ әдемі шықты. Иә, әдемі шыққан, бірақ. Мешітке болып. Мешіт ол біз салдық. О, қандай бес мынау? Біз салдық оны. А, все. Е, анау мынау бірақ Жалғыз өзі Ержан салды осы постройканы. Бұл қатты деп айта алмаймын, нормально. Бар, бар. Норм, норм. Әдемі, әдемі. Келесі постройка бізде қазір тауып алайық. Мына, достар, тұзақтан алынған заттар, иә. Иә, бүткіл тұзақтан алынған. Үшінші орынға кірмейді, иә. Алда постройка барады. Базар. Бізде төртінші постройка мынау. Қайсы? А, жоқ, бұл емес, бұны біз саған екенбіз ғой. Как көресің. Скибиди туалет емес пе? Ебой. Екінші или бірінші орынға. Ебать, мынау кәдімгідей ғой. Мама деген біреу Мына саған. Айбой. 6 күнде салудың өзінде заттардың Достар. өзі қымбат деп ғой. Бір сыртынан қарап тұрған кезде оп оңай, бірақ Деталь, деталь ғой, деталі көп. Бірақ біздікіне жетпейді. Бә, достар, қиын қиын блоктарды алып алған. Келесі бізде қақпа, бұл типа не ерте, короче, қақпа ғой. Бұны саған Езро, Езромен біреу салды, ұмытып қалып тұрмын. А, мына мына мен жартысы көмектескен. Мынаны Езромен біреу салды. Мына до конца бітіп тұр, бірақ Иә. Езро Алихан бар. Білмеймін, әйтеуір біреу салды. Езро салды. Қой. Так, бізде, достар, мына алтыншы постройка ма? Иә, алтыншы постройка. Ой, ой, ой. Классовый пуры. Ал бізде Дука екеуміздің постройкамыз. Ал осыны ұтпасақ, мен Колизейді көрсетемін бар ғой. Осыны ұтпасақ, Колизейді көрсетемін. Нормально сендер. Иә, біз қатыстық. Нормально сендер. Дука екеуміз қатыстық тек қана. Дато, менде видеосы бар салған. Иә, Дато, менде видеосы бар салған. Сенбесеңдер, видеосы бар менде салған. Сен өзіңсіздің өзіңе толайыпсың ба? Көрсеңдер. Самолет қой. Ши. Е, бара точно. Е, мынау бас жүлде бұл. Бас жүлде. Бірінші орын қой мына. Айбой. Алдағы. Е, двор ғой дейсіңдер. Көресіңдер ше, осыны саған выживаниямен. Дато, ютубқа салған, выживаниямен салған видеосы бар полностью. Енді сен қармен салыстыра алады. Иә, қармен. Е, өнер бұған көрініп тұр. Көрініп тұр. Просто бізде уақыт жетпейді көбісіне. Мына көп деталіне уақыт жетпейді бізде. Тез-тез сала саламыз. Ема. Әдемі ғой, тема ғой, тема. Дука ше? Даже нелер тұр ғой, анандай бамбукқа төбеге көтерілетіндер, әне. А, қойш. Үстіне мініп салғандарымыз. Тұрман емес, сындырып тастадым деп жүрмін ғой. Иә, көрініп тұр, көрініп тұр. Сындырып тастадым деп жүрмін ғой мен. Әдемі. Достар, комментарийдан бағалық кетіңдер. Кетіңіздер. Мына біреулер алмазбен бірдеме салып жатыр. А, келесі постройканы көрсетіп жіберші. Қазір келесі Давай, постройка. болмай, бірінші орын. Постройка бізде Исландияның президенті, Ислам 90 90 қандай? Ислам 90. Ислам 90-ның салған постройкасы. Достар, бұл жерде кімнің Тоже доступный блоктар. Иә, доступный блоктармен салынған. Еще Исламның өз скині тұр, міне, достар. Бұл топ топ. Келесі постройкаға кеттік па? Кеттік. Ясин боқ, Ясин чоп дейді. Да, мына постройка. Кім там? Кім салды? Мына білмеймін, мынаны кім салған. Әйтеуір біреу салды. Айбай. Үшінші орынға кіреді ау мынау. Топ екі керек. Или мынадан кейін банкта кіруі мүмкін үшінші орынға. Екеуі де әдемі болып тұр. Топ екі керек мынау, достар. Іші бар еще мынаның ше. Іші бар ма енді? Іші бар, е. Іші бар. Достар, сіздерге күн алмасын деп. Біз әдейі ақшамыз аз болғандықтан, ақшасы аз болғандықтан дато 6 күн болды, өйткені слишком қаламыстан сияқты емеспіз. Мына кіретін жағы қаяқта? Түсінбей, кіретін жағы вообще жоқ сияқты ғой. Бар еді Ба, ғой. достар, менде қатып жатыр ғой. А, іші салма, іші салма. Пустота ше. Салынған, іші салынған. А, жоқ, соңғы этаж салынған, соңғы анау не, крышкасы. Иә, е, сол. Соңғы этаждан әдемі соқты. Е, сары жын қорқытты ғой, марат. Сосын топ бірге кіреді. Мынау соңғы постройка. Топ бір екен. Мынау соңғы постройка, білесің ба? Білмеймін. Топ екіге кіреді. Ал енді Базар жоқ. мына мектеп кірмейді, өздері салған ғой мына Бәрі мектепті. Мынау дауыстарын кімге бересіңдер? Давай шалдан бастайық, жасы үлкен Дукада. Давай, Дука. А, Дука қатыспайды екен ғой. Жюри болып досың ғой, досым. Давай, бірінші орын, үшінші орын, екінші орын кім? Давай, бірінші орын Айдаһар. Біз саған ба? Иә. Досым. Бір дауыс. Бір дауыс. Қазір жазып алайын. Екінші орынға. Жазып алдым. Екінші орын. Екінші орын анау жұмыс киім тұр ғой, сол мен үшін. А, жаңа Исландияның несі ма? Иә. Үшінші орын. Жаңағы үшінші орын. Мынау ма? Қайсы ол? Мұстан ба? Банк ше, банк. Банк ұнамады ау. Давай, Мабыл, саған кеттік. Бірінші орында. Кімдер мына спикермен бар емес па? Сол бірінші орынға барады. Кім? Қайсысы? Спикермен бар емес па? Ау. Андай ол. А, камерамен ба? Камерамен. Камерамен. Иә, солап тұр. Екінші орын. Сосын екінші орынға ана банк. Банк толап тұр ма? Үшінші орын. Үшінші орын мына ең соңғы көрсетілген нәрсе. А. Ағаш па, не жоқ? Аятка сүюге кетіп қалды, кетіп қалды, қазір келсін де ма? Маған дауыс беріңдер. Енді Аят, бірінші орын. Бірінші орын Али Кызыр Али мен Дука салған постройка, Айдаһар. Екінші орын менде мына жерде тұрған постройка. Мұстан. Бұл өте қатты ұнады, бірақ Айдаһарға жетпейді бұл. Үшінші орын Ержанның ана сол жақтан алынған заттар және қылыш төртінші орында бар менде. А, төртінші орын қылыш, иә? Жоқ, ей, үшінші орын. Төртінші орын бар ғой. А, жоқ, жоқ. Мына жерде ше, Мұстан мен екеуміз, біздің постройкамыз теңесіп тұр ше. Давай телеграмға салайық, қай постройка мықты екен. Давай. Давай, давай. О, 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 о. Сонымен соңғы бір минут берейік, енді көрейік содан кейін. Соңғы бір минут. Достар, Еба, чё за види? Достар, короче, бізде бір минут өтті. Ал бізде көп, бізде көп гол жинаған ол дракон. Дракон көп гол жинады. Енді Аят, Каспийға аудар. Қазір о Алиас, Дука екі. Келді, маған келді, маған келді. Дука, саған. Донер жейміз ертең. Короче, екінші орын енді кім еді? Бізде Ана Мұстан. Кірген жоқ. Ертең кірсе, аударып жібересің. Мхм. Сервер кірген жоқ. Ержан голоста отыр ма? Ержан. Ержан. Қазір. Ержан отыр ау деп осы. Алдыма да көрдім Ержан. Білмеймін, видео аяқтала ма? Достар, Ержан деген өз номерін жібердім, соған қазір аударам. Ой, әй, ау. А, міне, болды. Мына банктың бар екенін де білмеймін. Банк шеше орын ала алмай қалды. А. Негізі банк орын алатын жер еді. Ема бә, банкта олар шамалы ұнады ғой, бірақ. А, маған өзі жазамын дейді ка. Телеграмнан. Короче, достар, Аударды уже. Аудардық уже. Достар, короче, видео аяқтайтын болдық. Сіздермен болған мен Аятман және де қасымда Қызырали. Және де Дука, Мабл. Досым. Басқа досым. Давайте. Қош, сау болыңдар, достар. Сау болыңдар, достар. Ой.